Педагог бір күнде тек екі құжат қана толтыруға міндетті. Ол сынып журналы және сабақ жоспары. Мұғалімдердің жүктемесін осы екеуінен артық көбейткен директорлар жазаға тартылады. Бүгін білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов қажетсіз қағаз бастылықтан арылуға қатысты талаптарды ескертті. Білім саласын тағы қандай жаңалықтар күтіп тұр? Раушан Сайлауқызы тарқатады. Жаңа жылдан бастап мұғалімдердің жалақысы тағы 25%-ға өседі. Бұл мектеппен қоса балабақша, қосымша білім беру орындары, колледж, жоғары оқу орындарының ұстаздарына да қатысты. Біліктілік санатына байланысты да қосымша төлем қарастырылған. Бұдан бөлек пәнді ағылшынша жүргізген үшін, дәптер тексерген үшін, сынып жетекшілігі үшін ақы төленеді. Тағы бір қуантарлығы мұғалімдер қағаз басылықтан түбегейлі арылады. Педагогтер осы 2020 жылдан бастап күніне тек қана екі құжатты толтыру керек деген шешімге келдік және ол заң жүзінде бекітілді. Ол дегеніміз қандай құжаттар? Бірінші сынып журналы және екінші сабақ жоспары. Енді осы талаптарды орындамаған басшыларға біз тиісті шараларды да қабылдап жатырмыз. Биылғы жылдың өзінде 50 мектеп басшысы осы талаптарды орындамаған үшін жазаланды. Келер жылы бірінші сынып оқушылары әліппемен қауышады. Кітап кирилл қарпінде жарық көреді. Ал латын жазуына көшу кезең-кезеңмен іске асады. Министр ковидке қарсы вакцинаға да тоқталып өтті. Отандық екпе енді үшінші кезеңнен өтеді. 3000 еріктіге екпе салу жұмыстары жүріп жатыр. Сәтті аяқталса, келер жылы наурызда вакцинациялау басталады. Бірақ екпе тек ерікті түрде жүргізіледі. Алғашқылардың бірі болып екпе салдырған министр өз жағдайын да айтты. Дене қызуын көтерілу болсын, жалпы басқа да мәселелер ешқандай қиындықтар болған жоқ. Иммунитет бойынша тиісті антителалар пайда болды. Бірақ дегенімен осында иммунитет пайда болса да, қазіргі уақытта біз санитарлық талаптарды бұзбауымыз керек. Сапасыз білім беретін университеттерді тексеру жұмыстары жалғасуда. 5 университет жабылды, 25 университет 67 лицензиясынан, 130 колледж 300 лицензиясынан айырылды. Келер жылдан бастап 9-11 сынып оқушыларын мемлекеттік емтихан мен ұлттық бірыңғай тестілеу тәрізді білім сынақтары күтіп тұр. Ал бірінші курс студенттері оқу басталғалы 3 ай өтсе де, әлі күнге дейін білім беретін шаңырақтарын көргенде жоқ. Олардың оқу үлгерімі ақсап қалмас үшін келесі 90-нан бастап білім беру процесі дәстүрлі форматта жалғасады. Раушан Сайлауқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.